Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда тәжік-ауған шекарасындағы әскери қимылдар мен әскери шейлінстерге қатысушылар Республикалық қоғамдық бірлестігінің Солтүстік Қазақстан облыстық филиалы құрылды. Оның құрамында қазір 30-ға жуық адам бар. Алдағы уақытта ұйым мүшелері қатарларын толықтырып, тәжік-ауған соғысына қатысушылардың әлеуметтік мәселелерін шешіп, жастарды патриоттық рухта тәрбиелеуге атсалыспақшы. 20 жыл бұрын 7 сәуірде Қазақстан ішкәскердің құрама ротасы Тәжікстанның Пшихавр шатқалында маджахеттер тарапынан шабуылға ұшырайды. Жаудың күші басым қақтығыста бізден екі жерлесімізде болған. Соның бірі Серік Ысқақов. 60 адамнан құралған рота 5 сағат бойы атысады. Сол ұрыста Қазақстандық 17 әскери қызметкер оққа ұшқан. 95 жылы мен 7 айрықша атқыштар батальонына қабылдандым. Сонда торауылға тап болып, бірнеше сағатқа жалғасқан ұрыс болды. 34 адам жараланды. Сонда Серік Ысқақовқа снарядтың 2 жарықшағы тиіп жараланады. Сынықтың біреуі иығында әлі күнге дейін бар екен. Тәжік-ауған соғысына Петропавл қаласынан 90 адам қатысыпты. Жаңадан құрылған ұйымның қатарында әзірше 30-ға жуық адам бар. Әскери институтта филиалдың жеке бір кабинетін ашу жоспарланып отыр. 66-37 әскери бөліміндегі кинологиялық қызметтің аға маманы Аслан Рамазанов та Тәжік-ауған соғысына қатысқан. Әскери қатарына шақырылып жатқан жас жігіттерге көптеген әскери борышын өткізудің алдындағы сана сезімін оятып, мысалы, көптеген жұмыстар жүргіземіз. Бұл міне 70 жылдық болады. Соған да өзіміздің дайындаймыз, мінекей қатысамыз, әрине патриоттық кездесу өткіземіз. Көптеген мектептерде, мінекей әрбір мынау мейрамдарда, мінекей патриоттық сезім арқылы сол көптеген жұмыстарымызды өткіземіз біз. Айта кету керек, тәжік-ауған соғысы 1992-ден 97 жылға дейін созылған. Данаш Хамзина, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.